Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар? Бүгін сіздермен корпоративтік басқару пәнінің жаппай ашық онлайн курстары бойынша кезекті тақырыбына келді. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз корпоративтік басқару нарығы, ондағы жаңа институционалдық шындық пен жаһандық трендтер жайлы әңгіме қозғайтын боламыз. 20-21 ғасырлар тоғысында академиялық дискурста институционалдық конвергенция тұжырымдамасы үстемдік етті. Бұл тұжырымдама Генри Хансман мен Рейне Рахманның өздерінің іргелі The End of History for Corporate Law, корпоративтік құқық үшін тарихтың аяқталуы атты еңбегінде өте айқын тұжырымдалған болатын. Авторлар жария капитал нарықтарының үстемдігіне, миноритарлық инвесторларды қорғау және акционерлік құнды барынша арттыруға бағытталған англо-американдық корпоративтік басқару моделінің жаһандық деңгейде сөзсіз жеңіске жететінін алға тартты. Континентальды еуропалық және азиялық модельдер жаһандық инвестициялық қорлардың қысымымен біртіндеп трансформацияланады деп болжанған еді. Алайда қазіргі геоэкономикалық шындық институционалдық жүйелердің терең дивергенциясы мен фрагментациясы көрсетіп отыр. Деглобализация процесі аймақтың экономикалық блоктардың құрылуы және технологиялық бәсекелестіктің шиеленісуі бір жақты тәсілдің деконструкциялануына әкелді. Сызықтық конвергенцияның орнына гибридизация процесі өріс алуда. Мұнда әрбір құқықтық және экономикалық жүйе корпоративтік басқару элементтерін ұлттық стратегиялық басымдықтарға бейіндеп жатыр. Қазіргі гибридтік модельдердің архитектоникасына тоқталып өтейік. Ағымдағы макроэкономикалық шындықта жаһандық капитал нарығында күрделі институционалдық өзара іс-қимылға түсетін дамудың үш негізгі векторын бөліп көрсетуге болады. Модификацияланған англо-американдық модель. Акциялар нарығының өтімділігіне басымдық беруді сақтайды, бірақ үш ірі институционалдық инвестордың қолында капиталдың теңдессіз шоғырлануына байланысты ішкі трансформацияны бастан кешуде. Бұл іс жүзінде аутсайдерлік модельді ұжымдық инсайдерлік бақылаудың жаңа формасына айналдырады. Еуропалық реттеуші модель. Еуропа одағы директиваларының механизмдері арқылы қаржылық емес міндеттемелердің қатаң заңнамалық бекітілуімен сипатталады. Мұнда корпорация заңды түрде климаттық бейтараптық пен әлеуметтік инклюзивтілікке қол жеткізу құралына айналады. Ал директорлар кеңесі қоғам алдында тікелей заңды жауапкершілік тартады. Азиялық мемлекеттік капитализм. Капитал тартудың нарықтық құралдары IPO, облигациялар шығару, яғни суверендік қорлар мен кірістірілген партиялық мемлекеттік комплаенс механизмдері арқылы мемлекеттің стратегиялық бақылауын сақтаумен ұштасатын модельдің жоғары өміршеңдігін көрсетеді. Жаһандық нарықтың фрагментациясы жағдайында корпорацияның институционалдық траекторияны таңдауын математикалық формализация капитал тарту құнына және реттеуші комплаенстың транзакциялық шығындарына тәуелді корпоративтік бақылаудың пайдалық функциясын максимизациялау арқылы ұсынылуы мүмкін. Мұнда жалпы жаһандық нарықтың фрагментациясы жағдайында корпоративтік траекторияны таңдау капитал тарту құны мен реттеуші комплаенстың транзакциялық шығындарына тәуелді пайдалық функциясын максимизациялау арқылы ұсынылады. Мына формулада сіздер осы айтылған ойдың математикалық есептеу жолын көре аласыздар. Бұл параметрлердің әртүрлі бағыттағы динамикасы корпоративтік бақылаудың әлемдік стандарттарын толық үйлестіру
мүмкіндігін жоққа шығарады. Келесі сұрақта суверендік қорлар жайлы ой өрбітетін боламыз. Суверенді әл-ауқат қорлары мен ұлттық холдингтердің метапринципалдар ретіндегі институционалдық белсенділігі. Суверенді қорлардың бақылаушы акционерлердің жаңа генерациясы ретінде қарастыруға болады. Классикалық корпоративтік теория жеке мажоритария шашыраңқы минориторийлер дихоматиясымен жұмыс істейтін. Нарықтық экономика тініне суверенді әл-ауқат қорларының және мемлекеттік басқарушы холдингтердің енуі корпоративтік басқару нарығының субъектілік объектілік құрылымын түбегейлі өзгертті. Суверенді қорлар, мысалы Норвегияның мұнай қоры, сингапурлық Темасек немесе қазақстандық самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қорын капиталдың пассивті иеленушілерінен метапринципалдар санатына дейін эволюцияланды. Метапринципал бірегей институционалдық ерекшелікке ие. Ол бүкіл ұлттық экономика немесе жаһандық нарық ауқымында әрекет етеді. Бұл оны жекелеген компаниялардың өзіндік тәуекелдерін ғана емес, сонымен бірге жүйелі тәуекелдерді барынша азайтуға мәжбүр етеді. Суверенді корпоративтік бақылаудың құралдары мен арналары мемлекеттік суверенді капиталдың корпоративтік басқарудың ішкі периметріне әсері өзара байланысты арналар жүйесі арқылы жүзеге асырылады. Мысалы, біріншіден, ол тікелей институционалдық мандат. Акционерлердің жалпы жиналыстарында менеджменттің ұзақ мерзімді нәтижелерге байланыстырылмаған сыйақыларына қарсы тікелей дауыс беру немесе тиімсіздігі дәлелденген директорлардың тағайындалуын бұғаттау. Екінші, трансұлттық бенчмарктерді белгілеу. Суверенді холдингтердің өздерінің қатаң корпоративтік басқару кодекстерін әзірлеуі, олар барлық еншілес және тәуелді қоғамдар үшін автоматты түрде міндетті болып табылады. Сондай-ақ жеке сектор үшін эталон орнатады. Еншілес компаниялардың капитал құрылымын басқару, бақылаудағы құрылымдардағы еркін ақша ағынын, агенттік шығындарын деңгейін реттеу үшін икемді қаржылық құралдарды пайдаланады. Алайда суверендік қордың метапринципал ретіндегі мәртебесі корпоративтік басқарудың саясиландыруының ерекше тәуекелін тудырады. Суверендік қордың бақылауындағы компанияның директорлар кеңесі ауысып отыратын саяси элиталардың қысымына тап болуы әбден мүмкін. Бұл коммерциялық стратегияны қысқа мерзімді электоралдық, яғни сайлау циклдерден оқшаулайтын қатаң құқықтық сүзгілерді құруды талап етеді. Келесі сұрақты қарастыратын негізгі мәселе ол платформалық капитализм фирманың шекараларының жойылуы, яғни былайша айтқанда шайылу деп те айтып қолданып жатады. Фирманың классикалық шекараларының жойылуы немесе Рональд Коуз тұжырымдамасы деп айтсақ та болады. Рональд Коуз бен Оливер Уильямсонның еңбектеріне негізделген дәстүрлі неоинституционалдық теорияда фирманың шекаралары транзакциялық шығындар деңгейімен нақты анықталады. Фирма оның ішіндегі қосымша транзакцияларды ұйымдастыру шығындары ашық нарықтағы дәл осындай транзакцияларды жүзеге асыру шығындарымен теңескенге дейін өседі. Цифрлық революция және көп жақты цифрлық платформаларды, мысалы Amazon, Tencent, Alphabet пайда болуы бұл классикалық бинарлық логиканы қиратты. Қазіргі цифрлық экожүйе таза фирмада, таза нарықта емес. Бұл бас корпорациядан, мыңдаған тәуелсіз әзірлеушілерден, контент-мейкерлерден, логистикалық провайдерлерден және ортақ ақпараттық ағындармен әрі алгоритмдік келісімшарттармен байланысқан миллиондаған пайдаланушылардан тұратын бөлінген желі болып табылады. Корпоративтік басқарудан экожүйелік басқаруға дейін. Мұнда корпоративтік басқару нарығының классикалық институттары
яғни директорлар кеңесі, акционерлердің жалпы жиналысы, реттеушілердің стандарттары бойынша ақпаратты ашу, бөлінген экожүйелерді бақылау үшін тиімсіз болып шығады. Платформалық матрицаларға көшу кезінде бақылау құрылымындағы негізгі өзгерістер қандай? Корпоративтік құқықтық алгоритмдік ережелермен алмастыру, агенттік қақтығыс табиғатының трансформациясы, деректер архитектурасы корпоративтік бақылау объектісі ретінде. Бұл жерде әрқайсысын тоқталып өтейік. Корпоративтік құқықтық алгоритмдік ережелермен алмастыру. Мұнда платформа қатысушыларды сот талаптары немесе аудит арқылы емес, API-ге қолжетімдікті автоматты түрде бақылау, ранжирлеу алгоритмдер және репутациялық скоринг жүйелер арқылы мониторинг жасалынады. Ал агенттік қақтығыс табиғатының трансформациясын тоқталатын болсақ, акционер менеджер жазықтығына, платформа иесі экожүйесінің тәуелсіз қатысушысы жазықтығына ауысады. Платформа иесі ойын ережелерін асимметриялық түрде өзгерту мүмкіндігіне ие. Бұл құндылықты цифрлық экспропорциялаудың жаңа формасы деп айтады. Және соңғысы деректер архитектурасы бақылау объектісі. Экожүйелердегі корпоративтік басқару жүйесі айналасында құрылатын негізгі актив материалдық капитал немесе патенттер емес, пайдаланушылардың деректер массивтеріне монополиялық қолжетімділік. Деректер архитектурасын кім бақыласа, бүкіл матрица ішінде қосылған құнның бөлінісін де соны бақылайды. Келесі сауалда біз жалпы сұрақта қарастыратын мәселе ол корпоративтің бақылау нарығының эволюциясын. Прокси соғыстардың цифрлық реконфигурациясына тоқталып өтейік. Менеджменттік корпорацияны дұшпандықпен сіңіріп алу қаупі арқылы тәртіпке салатын сыртқы механизм ретінде әрекет еткен корпоративтік бақылау нарығы терең өзгерістерге ұшырады. Классикалық тендерлік ұсыныстардың орнын жоғары технологиялық прокси соғыстар басты. Оның барысында белсенді инвесторлар акциялардың бақылау пакетін сатып алмай-ақ директорлар кеңесін бақылауды өз қолдарына алуға ұмтылады. Қазіргі прокси науқандар мінез-құлық экономикасы мен цифрлық коммуникациялардың бүкіл арсеналын пайдаланады. Мәселен, таргетеленген цифрлық маркетинг. Белсенділер бөлшек инвесторларды анықтау үшін арнайы алгоритмдерді қолданады және оларға әлеуметтік желілер мен инвестициялық қосымшаларда таргетеленген жарнама бағыттап қазіргі менеджментке қарсы дауыс беруге көндіреді. Және board vulnerability кеңестің осалдығы талдау үшін big data құралдарын пайдалану. Хедж қорлар нақты директорлардың шешімдері туралы тарихи деректерді сканерлеу үшін нейрожелілерді қолданады. Олардың әлсіз тұстарын, мәжілістерге қатыспау жағдайларын немесе жасырын мүдделер қақтығысын анықтайды. Бұл кейіннен медиалық қару ретінде пайдаланады. Бос дауыс беру феномені және одан қорғанудың жолдары. Туынды қаржы құралдары нарығының даму, корпоративтік басқару нарығының қауіпті институционалдық деформациясына бос дауыс беруге әкелді. Бұл феномен инвестор акция бойынша дауыс беру құқығы мен оның құнындағы экономикалық мүддені ажыратқан кезде туындайды. Акциялардың маржиналдық несиелеу, сток лендинг яғни, және кірістілікті толық қайтару туралы келісімдерді жасасу механизмдерін пайдалана отырып, жосықсыз инвестор тізілімін жабылған күнге қарай дауыс беру құқығының айтарлықтай көлемін жинақтай алады. Сонымен бірге осы компанияның акциялары бойынша қысқа позиция ашады. Нәтижесінде бұрмаланған агенттік ынталандыру қалыптасады. Инвестор компанияның нарықтық капиталдандырылуының құлдырауынан барынша пайда табу үшін оның апатты болатын шешімге жан тәнімен дауыс беруге мүдделі болады. Бұл деструктивті практикаға қарсы тұру үшін қазіргі биржалар мен реттеушілер жаңа қорғаныс режимдерін енгізуде дауыс беру құқықтарын динамикалық есепке алу және екіншісі синтетикалық позицияларды міндетті түрде ашу болып табылады. Жалпы бүгінгі тақырыбымыздың алғашқы сұрақтары осындай мәселелерді көтереді.
лекция барысында өздеріңізде бір сұрақтар туындаған болса, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Жауап беруге әзірмін. Назар аударып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет.